Сәлем, құрметті оқушылар. Біз кезекті видеомызды жалғастырайық. Бұл видеода енді негізгі бұл тақырыпты негізінде бұл шеңбер тақырыбында өтеміз, бірақ төрт бұрышпен байланысты болғандықтан онда бір айтап кетеміз. Іштей және сырттай сызылған шеңберлер төрт бұрышқа. Төрт бұрышқа. Төрт бұрышқа іштей және сырттай сызылған шеңберлер. Сызылған шеңберлер. Так, давайте бір ең алдымен давайте сырттай сызылған шеңберді айтып кетейік. Сырттай сызылған шеңбер өте такой геометрияның негізгі бір тактикаларының біреуі. Ертен республикалық, халықаралық деңгейдегі геометрия есептерін шығаратын болсаңыздар, ол кезде өте көп қолданылады. Сіздерде ондай бір төрт бұрышты тауып аласыздар. Сол төрт бұрышқа сырттай шеңбер сыза алатын болсаңыздар, ол кезде шеңбер арқылы көптеген бұрыштарды таба беруге болады. Енді ол шеңбердің қасиеттері бойынша. Бірақ қазір біз төрт бұрышқа байланысты болғандықтан ғана біз жай ғана айтып кетеміз сол туралы. И ол жерде бір екі қасиетін айтып кетеміз, да? Болды. Сонымен тоқталамыз. Так, бір төрт бұрыш сызып көрейік. Кез келген бір төрт бұрыш. Ажымаймыз. Бірінші шеңбер сызайық. Шеңбер сыздық. Енді төрт бұрыш сызып көрейік. Так. Міне. Енді мынау менде не болып шықты? Осындай қылайық. Мысалы бізде төрт бұрыш ішінде тұр. Шеңбер сыртында тұр. Енді давайте мына төрт бұрышты А, Б, С, Д деп алайық. А, Б, С, Д. Егер негізінен кез келген төрт бұрышқа сырттай шеңбер сызуға болмайды. Бірақ кез келген үш бұрышқа сырттай шеңбер сызуға болады. Кез келген үш бұрышқа сырттай шеңбер сызуға болады. Неге өйткені шеңберді үш нүкте арқылы сыза беруге болады. Ал бірақ төрт нүкте ол міндетті түрде, то есть кез келген төрт нүктеден шеңбер сызу мүмкін емес. А бізде төрт бұрышта төрт төбесі бар ғой. Төрт төбесіне өтетіндей болып шеңбер сызатын болсақ қана ол сырттай сызылған шеңбер болып есептеледі. Яғни сырттай сызылған шеңбер дегеніміз ол төрт бұрышқа сырттай сызылған шеңбер дегеніміз әр төбесі шеңбердің бойында жатыр деген мағынаны білдіреді. Әр төбесі. Мысалы, мына А төбесі шеңбердің бойында жатыр. Б төбесі шеңбердің бойында, С төбесі шеңбердің бойында, Д төбесі шеңбердің бойында жатыр деген мағынаны білдіреді. Бұнда бір мынандай қасиет бар. Мынандай бір қасиет бар. Егер де бір бұрышы, делік, альфа болса, онда екінші бұрышы 180 минус альфаға тең болады. Не деген сөз? Қарама-қарсы тұрған бұрыштар, төрт бұрыштағы қарама-қарсы, егер ол сырттай шеңбер сызалатын білу үшін не болу керек? Қарама-қарсы қабырға бұрыштары 180-ге, қосындысы 180-ге тең болу керек. Мысалы, мына жерде Б бұрышы қосылған Д бұрышы, ол тең болады 180 градусқа. Сол кезде ғана біз сырттай шеңбер сыза аламыз. Немесе А бұрышы қарама-қарсы тұрған екі бұрыш тұр ғой. А бұрышы мен С бұрышының қосындысы 180 градусқа тең болу керек. Делік, мысалы, мынаны бір бета деп алсақ, онда мына бұрыш бізде уже 180 минус бета болып қалады. И бұл қай кезде сырттай сызуға болады? Егер де шеңбердегі төрт бұрыштағы қарама-қарсы бұрыштары қосындысы 180 градусқа тең болса ғана біз шеңбер сыза аламыз осы төрт бұрыштың бойына. Яғни төрт төбесі де шеңбердің бойында жататын болады. Бұл енді сырттай сызылған деп аталады. Сырттай сызылған. Сырттай. Енді іштей сызылған шеңбер деген не білсе, оны сонда қайтып кетейік. Так, біз мына қасиетті бір жаттап алайық. Өте маңызды, үлкен бір нәрсе, да?
İyi olsun nerseni üyelenip alsak, köp degen eseplerde bizge jeğenil bolat. Yendi kelesi, işte, tak, işte, 4 bürüşka işte sızılgan şember degen neken aytıp kedik. Tak, birinci davayda şember sızılgan ğaylı. Şember sızdık. Yendi 4 bürüşte sızamız. 4 bürüş, eğer de misal şim 4 bürüşka iştey sızıldı dese, şember iştey sızıldı deyim ağına, ol her kabırğasını jana bötetti, bir nüktede tiyip ötetti. Misal bir nanı qaradır. Misal bir tiyip tur da. Tiyip tur. Ekincisi, misal, допустим, ekinci kabırğa bar desek, osa tiyizemiz. Deyin sağlıklı da. Так, давайте мы заново видим к середик. Так, енді. Так, енді пластик. Осында бір төрт бұрыш бар. И төрт бұрыштың ішінде, ішінде шеңбер сыздық. Бұл не деген сөз? Шеңбер мына жерде бір-бір нүктеден тиіп тұр деген сөз да. Әр қабырғасына төрт бұрыштың әр қабырғасына бір-бір нүктеден тиіп тұр деген сөз. Яғни қиыспайды да. Шеңберді қиып өтпейді деген сөз. Мысалы, дәлік мынадай болса, А, Б, С, Д болса, бізде шеңберде мынандай бір қасиет бар. Егер де екі негізінде әр қабырға бізде жанама қабырғасы болады. Жанама кесінділері. Жанама дегеніміз жаңағыдай бір нүктеде тиіп тұратын кесінділерді шеңберге бір нүктеде өтіп тұрады ғой. Түзулерді, кесінділерді біз жанама деп айтамыз. Егер де олар бір нүктеде тиіп тұрса, қиыспайды, тиіп өтеді да. И бұндай кезде бізде бұлар жанама болып тұр. И бұл жанамалар тиген кезде мына екі қабырғасы тең болады. Мына екі қабырғасы тең болады. То есть екі жанама бит нүктесінен бастап екеуі бір қиысатын болса, екі түзу бит ары қарай жалғасып кетіп қиысатын болса, онда делік мысалына жерде АБСД дедік. Е, Ф, Г, Аш дейсалайк. Давайте біз кішкентай әріптермен жазып шығайық. Мысалы, мыналарды біз кішкентай әріппен жазып шығайық. А, Б, С, А, қараңыздар. Онда, мысалы, мына жерде Д, Е, Д, Ф-қа тең болады. Сосын, А, Е, А, Аш-қа тең болады. А, Е, Аш-қа тең болады. Және, мынау, то есть H, B, H, B, G, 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 B, G. И мынау да бір-біріне тең болады. И сонда былай жазып шықсақ болады, басқа кішкентай әріптермен жазып шығайық. A, мынау да A болады. Егер де A болса, мынау B болса, мынау да B болады. Мынау C болса, мынау да C болады. Мынау D болса, мынау да D болады. И байқасаңыздар, мына жерде қарама-қарсы қабырғаларда A, B, C, D бар. Иә? Мысалы қараңыздар. Байқасаңыздар, А бар, Б бар, С бар, Д бар. Қарама қарсы. Мына жақта да А бар, Б бар, С бар, Д бар. Не деген сөз? Қарама қарсы қабырғалардың қосындысы бір-біріне тең болады деген сөз. Мысалы, бізде А Д қабырғасы тең болады, ой. Так, А Б қабырғасы қосылған Б С қабырға қарама қарсы қабырғалардың қосындысы екінші қарама қарсы қабырғалардың қосындысына тең болады деген сөз. А, Б қосылған С, Д. Сонда бізде қарама қарсы тұрған бізде А, Д мен Б, С, и А, Б мен Д, С. Екеуі бір-біріне қарама қарсы тұр. И олардың қосындысы нешеге тең болады? Бір-біріне тең болады. Міне, осы екі қасиетті түсінсек болды. И ары қарай қазір есептерді шығарамыз.
Негізінде кішкентай тақырып, бірақ негізі бұл тақырыпты біз негізі шеңбер тақырыбында ауқымды өтетін боламыз. Так. Қарайық мына есепті. Енді бұл жерде мына сөздерге де көңіл бөлейік. Мысалы, inscribe деген сөз, in деген сөз, ішкі деген сөз. Inscribe деген сөзде біз түсінуге болады. Inscribe quadrilateral дейді. То есть, төрт бұрышымыз ішінде орналасқан да шеңбердің. Яғни шеңберге, төрт бұрышқа шеңбер сырттай сызылған деген мағына білдіреді. Наоборот, да? Сонда біз қалай айта аламыз? Біз білеміз ғой, что егер де шеңберде сырттай сызылған болса, шеңбер төрт бұрышқа сырттай сызылған болса, онда қарама-қарсы бұрыштардың қосындысы 180 градусқа тең. Соны жазсақ, bx қосылған 10 тең болады 3x қосылған 10 тең болады x-іміз. Так, 10 ба екеуі де? Ой, екеуін теңестіріп отырмын ғой. Қосқанда екеуін қосқан кезде 180 градусқа тең болады. Екеуін қосқан кезде 180 градус. 3x плюс 10 тең болады 180. Сонда x-іміз тең болады 8x 160 20. X-іміз 20 болады. Енді бізден сұрап отыр, мына екеуін, то есть мына бұрышты сұрап отыр да, С бұрышы. С бұрышы нешеге тең болады дейді. С бұрышын бүйтіп жазсақ болады. С қосылған 4x минус 5 қой. 4x минус 5 тең болады. Екеуі қарама қарсы бұрыштар болғандықтан екеуінің қосындысы 180 градус. Не үшін олардың қарама қарсы бұрыштары 180 деп тұр? Өйткені шеңбер сырттай сызылып тұр. Сондықтан. Сонда С 4x деген кезде 4-тің x-ның орнына 20-ны қоямыз. Сонда минус 5, яғни 75 болады. Сонда С бұрышымыз 75 болса, 75 сазы 105-ке тең болады екен. С бұрышы 105-ке тең. Есе болса, оңай шыға салды. Так, келесі есеп. Консекутив дейді. Консекутив деген тізбектес, то есть қатар. Қатар келген. Консекутив қатар келген қабырғалардың circumscribe дегеніміз сырттай, бірақ сырттай сызылған не дейді? Төрт бұрыш дейді. То есть сырттай сызылған төрт бұрыш, яғни ішіне шеңбер іштей сызылады. Төрт бұрышқа шеңбер іштей сызылады деген сөз. Мысалы, бізде шеңбер болса какой-то. И оған төрт бұрыш сырттай сызылып тұр, да? Осындай. Не дейді? Так. Қатар келген қабырғалар, мысалы 9, 12, 13 жаза осылай қатар келіп тұрады да. И 4-сін табу керекпіз. Мынау нешеге тең болады? X дей салайық. Сол кезде біз жаңа бір қасиет арқылы не істедік? Егер де шеңбер іштей сызылса 4 бір шығай. Значит, қарама-қарсы қабырғалардың қосындысы ол тең болады, қосындылары тең болады. Сонда бізде 9-ға қарама-қарсы тұрған 13, а 12-ге қарама-қарсы тұрған x. Сонда x-ті таба саламыз. 21, яғни 9-ға тең болады. Так, 9 емес. Так. 22 ғой, 22 10-ға тең болады. Сонда x-іміз 10-ға тең, яғни 4-ші қабырғамыз 10 см-ге тең болады. Так, келесі есеп. Мына жерде де өте оңай. Бізге не тап дейді? X пен Y-дің мәндерін тап дейді. Шеңбер сырттай сызылған. Яғни төрт бұрышқа сырттай сызылған. Егер шеңбер сырттай сызылған болса, онда төрт бұрыштың ішіндегі қарама-қарсы бұрыштары қосындысы 180 градусқа тең болады. Сонда бізде біріншісі С бұрышы мен А бұрышы тең болады. Қосындысы 180-ге тең болады. Давайте соны таба салайық. 3y қосылған 2y минус 40 градусқа тең болады 180-ге. 5y болады. Мынаны қоссақ 220. Сонда y-іміз 44 болу керек. Да? 44 градусқа тең болады екен. Так, келесі B бұрышы мен
бұрышын қосындысы 180 градусқа тең болу керек. Неге? Өйткені бұлар қарама-қарсы тұрған бұрыштар. Сонда B бұрышы бізде 3x-25 қосылған, D бұрышы 2x қосылған 5. Бұл екеуі 180 градусқа тең. Так, екеуінің қосындысы 5x болады. Так, минус 20 қосамыз 200, сонда x-іміз 40-қа тең. X-ті де таптық, Y-ті де таптық. Так, жаңағыдай есеп екен мына жерде. Бізде төрт бұрышымыз шеңберге сырттай сызылған. Шеңберге немесе шеңбер төрт бұрышқа іштей сызылған десек те болады, мысалы. Мынадай бір шеңбер болса, оған төрт бұрышымыз іштей сызылған. Осындай төрт бұрышымыз іштей сызылып тұр шеңберіміз. Сонда қатар тұрған қабырғалардың мәндері 6, 8, 9. Давай айналдырайық. 6, 8, 9. Онда төртінші қабырғаны тап дейді. Давай оны x деп алайық. Сонда 6 қосу 9 тең болады 8 қосылған x. Сонда x-іміз тең болады. Так, мынау 15 болады, мынау 7-ге тең болу керек. X-іміз 7-ге тең. Так, A, B, C, D, inscribed quadrilateral дейді, яғни біздің төрт бұрышымыз іштей сызылған, яғни оған сырттай бір шеңбер сызуға, шеңбердің ішінде сызылған дейді. Inscribed quadrilateral десе, іштей сызылған төрт бұрыш деген мағынан білдіреді. Значит, не деген сөз, іштей сызылған төрт бұрыш, яғни оған шеңбер сырттай сызылған деген мағынан білдіреді. Давайте бір шеңбер сызайық. Оған бір төрт бұрыш сызайық. Осындай бір төрт бұрышымыз бар. Так, A бұрышы, B бұрышы, C, D деп алайық. Сонда A бұрышы бізде 70 градусқа тең, B бұрышы 100 градусқа тең дейді. Онда C және D бұрыштарын тап дейді. И біз білеміз, что қарама-қарсы тұрған бұрыштардың қосындысы 180 градусқа тең болады. Яғни C бұрышы мен A бұрышының қосындысы 180 градусқа тең. Сонда C бұрышы бақа белгісіз, A бұрышы бізде 70 градусқа тең, мына 180-ге, и C бұрышымыз тең болады 110 градусқа тең. Келесі екіншісі, B бұрышы мен D бұрышы тең болады 180, өйткені қарама-қарсы тұрған, және шеңбер сырттай сызылған болса, онда төрт бұрыштың ішіндегі қарама-қарсы бұрыштар, сол жағда шеңбер сырттай сызылса ғана қарама-қарсы бұрыштардың қосындысы 180 градусқа тең болады. Сонда D бұрышы қосылған B бұрышы бізде ол 100-ге тең. Сонда 180, D бұрышымыз тең болады 80 градусқа. Все, есеп шықты. Так, енді соңғы есепті қарай көрейік. Так, төрт бұрышымыз is circumscribed. Circumscribed деген сырттай деген сөз. Бірақ мына жерде қараңыздар. Сырттай не сызылған? Сырттай сызылған бізде quadrilateral дейді. Яғни төрт бұрыш. Значит, төрт бұрыш сырттай сызылған болса, шеңберіміз ішінде тұр деген сөз. Ой, шеңбер болмады. Шеңбер. Так, өйсіп түзетіп алайық. Так, A, B қабырға табайды. Бәріптер бер шығайық. A, B, C, D дейік. A, B-міз 9-ға тең екен. Так, A, B-міз 9-ға тең, B, C 7-ге тең дейді, және C, D 10-ға тең. Онда A-ды қабырғасын тап. Өте оңай. Неге? Өйткені қарама-қарсы қабырғаларын қосындысы тең болады бір-біріне. Сонда бізде 7 қосылған
A'dı. A'dayımız tem boladı. 19 ayın 7'n azaytemiz 12 tem boladı. Bitti. Esep çıktı. Osmen bitti. Bu kişkintay ğana takırıp edi. Alda biz endi paralelogram degen takırıptı basaymız.